Assalamualaikum ağayın, biz dal qazır Örgebas ауылындамыз. Бул Мақтарал ауданындағы негізгі апат болған су басқан ауылдардың бірі дәл қазір көшенің ортасымен өзенмен келе жатқан сияқты әсерде келе жатырмыз. Енді айтып жеткізу оңай емес. Бірақ Алланың құдіреті тек Алланың ие мешіт қана толық су келмей аман қалған. Қалған үйлердің барлығының міне жағдайы осындай су астында қалып кеткен. Апаттың көлемі зардабы айтып жеткізу оңай емес енді. Қаншама адамдар өзінің үйінен айырылып өзінің құжаттарында, заттарында қысқаса кеткен екен. Қаншама адам қазір келіп өзінің киімдерін судан аз да болса аман қалған заттарды алып кетуге тырысуда, бірақ енді өте қиын еді. Бүкіл үйлер су астында қалып кеткен. Қазір міне судың ортасымен трактормен жүріп бара жатырмыз. Қайықпен жүрген адамдар бар. Судың ортасын трактормен келіп, сол қайықпен тұрған кейбір адамдарды мінгізіп кетіп жатырмыз. Асыл арна телеарнасының арнайы тобы Мақтарал ауданындағы қайырымдылық шараларын жалғастыруда. Әуелгі жұмыс елдің шынайы ахуалымен танысып, су басқан ауылдардың хал жағдайын білуден басталды. Енді Аллаға шүкір, мына көрші Өзбекстан мемлекеті көп техникалар жіберіп жатыр, 70-80 экскаватор, су тартатын құралдарын ішіне сыймай, осында барлығы жәрдем беріп жатыр. Мемлекеттің құрылған комиссиясы келер кеше келіп, облыстың әкімі Шүкеев осында болып, үйді тұрғызып береміз, барлық нәрсені қоямыз, сәл сабыр етсіңдер болып деп осында айтып жатыр. Бір үлкен түсінген нәрсеміз, қуанамыз бір жағынан мұсылман болғанымызға, қазақ болғанымызға, бүткіл Қазақстаннан қолынан келген нәрсесінің бәрін жіберіп жатыр. Арыстан, Ақтаудан, қай жақтан болсын, Тараздан. Мына Асыл арнаның жігіттеріне де рахмет, әйтеуір қолынан шамасы келетіндей нәрсесін бұлар да көтеріп кетті. Бұл не деген адамның мейірімділігі, жүрекке бір үлкен бір қуаныш сыйлайды. Бұл нәрсені өтеді кетеді деп ойлаймыз. Бірақ жалпы адамдарда әлі иманның несі бар, альхамдулилля, Аллаға шүкір деп бір жағын сояқтын ойладық. Енді уақытша нәрсе деп ойлаймыз. Жалғыз қалған жоқпыз. Бүткіл мемлекет жабылып жатыр, бүткіл Қазақстан жабылып жатыр, қоса мына Өзбекстан жабылып жатыр. Иншалла бір тағдырдағы нәрсе болды. Енді тек шүкір қылуымыз керек, сабыр қылуымыз керек. Иншалла бәрі болады деп ойлаймын. Бір үлкен неге айландыра беруге болмайды, байбай салып қажеті жоқ деп ойлаймын. Апатқа ұшыраған ауыл тұрғындарының біраз бөлігі эвакуациялық орталықтарда орналасса, біршамасы ауылға жақын жерден кішігірім шатырлар құрып, кейбірі малдарын бағып, үйде қалған заттарына қарайласып паналап отыр. Асыл арна телеарнасының қызметкерлері көпшілік жиналған жерлерге ғана барып қоймай, көзге бірден түсе бермейтін тараптарда қалған азаматтарға қол ұшын созуға тырысты. Қиналғандардың қазіргі сәттегі ең қажетті заттарын жеткізіп, көптеген халықтың ақ батасын алды. Алла жасалған игі істер мен қайырымдылық амалдарын қабыл етсін. Сырым Әуесхан, Берік Мырзабай, Мұрат Сайфуллаев, Асыл арна, Мақтаралдан. Қалай қаласыз? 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 Қалай